Иранда әр 10 минут сайын бір адам коронавирустен көз жұмады. Елдің денсаулық сақтау министрлігі келтірген дерек осындай. Аталған ведомствоның мәліметінше, әр сағат сайын 50 ирандық инфекция жұқтырады екен. Алда әлі Наурыз мерекесі келе жатқан ескерсек, билік өкілдері бұл жайтқа қатты алаңдаушылық білдіріп отыр. Жалпы, қазіргі уақытта Иран аумағында барлық сауда орталықтары мен дүкендер жабылған. Бұған індеттің кеңінен етек жаюы себеп болып тұр. Айта кетейік, бүгінде бұл ел коронавирус жұқтыру деректерінің көрсеткіші бойынша әлемде 3-ші орында тұр. Санға салықсақ, науқастардың жалпы саны 18 мыңнан асады.